Нәрсен не біз шығаққа дейін бастай берейік, бірінші Асылбектен бастайық. Мына Асылбек осында өзі іздеп келді қамшыға. Қамшыға өзі келуі қайдан, әбден қыспаққа түскен ғой. Қыспаққа түсті, сонан мына осы тақия, мәсі, тұрал бәрі өзі сонан басталды иә кейін. Осы келуден бастан. Сосын енді Асылбектің сұрағаны бар. Неше ай болды қазір енді? Үш ай болды. Бір қамшы алды да сонымен Асылбектен біз жоғалтып алдық. Қайтып ләмейм, я шыраққа келу жоқ. Әйтеуір қамшыны өйтпейтіп алып жеткізді, онда үзіп түзіп арасында. Бірақ сол кезде айтқаны бар, мен көбінде есімде қалып қояды да, әр адамның өзінің бір ерекшелігі болады да, бір сұрақтарды қояды. Мен сол сұрақтарға есіме сақтап қаламын да, сосын ана көрген кезде есіме түседі. Сол кезде айтқан, осы қамшы аламыз алып сонан енді, сонан қандай кепілдік бар дегенде осы? Не өзгереді дегенде? Мен сол кезде айтқан, мен оны мен білмеймін оны. Сен анау аруақтың жалғанасың, Құдай саған қандай несібе береді, қалай қылады, өзі соған ба. Кеше де енді, кеше мына Қытайдан келген ғой енді қазақтар. Келіп сонын сол баласы, ол мына медреседе оқыған, енді былай бұлар шамалы неғып жүрген жақсы жігіт қой, 23-ке келген бірақ жасы болған енді. Солай айтады да, мақұл дейді, мен осы қамшыны алайын, осын мына сіздің айтқан, сонан енді қандай кепілдік бар дейді да. Мен айттым, Құдайды тексеру болмаймын. Міне кезінде Қиса пайғамбар Құдайды мен сынай алмаймын деген. Құдай өзі өтті. Мен оны, мен саған ешқандай Құдай ол не кепілдік беретінін мен білмеймін. Өйткені Құдайға беретін. Бірақ нәрсе бар дедім. Осында келетіндер, көзінде біреуінде бала жоқ, біреуінде басқа жоқ, біреуінде не жоқ. Солардың бәрінің кейде келуін айтамын. Мен Құдайдың атымен саған ғой деп кеші. Шошып кетеді да. Сіз не ғой деп айтасыз? Айналайын, сол сен сияқтылардың талай жүзін алдымыздан өтті ғой. Ананың орнында ме? Қаражат балада болып жатыр, басқасында болып жатыр. Енді сол Алла тағала бізге көрсетіп қойған ғой енді. Енді соңынан енді оны неге уәде беруге болмайды? Яғни ананы орындаса, сондықтан сен енді сен басқа бір басқа жаңағы жер шарынан келген жоқсың. Біздің бәрімізге ортақ та, мынаны орындасаң, міне Құранда жазып тұр, мынандай қыламын, мынаны орындасаң жәннатты қыламын, мынаны орындасаң мынаны азап беремін деген. Біз де сол тек сол жүйені ғана білеміз, қалғанын Құдайдың өзі біледі, бірақ әр мынау ажам тағдырында не тұр. Онда қандай жүгі бар, не тазар. Ал енді өзің айтшы енді, үш айдан кейін келіп отырсың. Бірақ сен енді, сол кезде мен саған берген уәделерің сен енді оның қыбыразын енді, менде алып тастаймын, өйткені сен сол қалпымен 29 күннен кейін екінші қамшыңды алуың керек еді. Әр апта сайын келіп шырақпен сен бағдар алып тұруың керек еді. Оның біреуін істей жасаған жоқсың. Әрбір сол сонда сен осында келгенің өзі берген садақаң болар еді да, өйткені сен жол берген төлейсің ғой ниеттен. Келесің, ниеттенесің, Құранға қол қоясың, ол намаз орындаған болады да. Сосын бір жағынан сен сөздің қадірін неғып білесің. Бұл қала бата деген неден? Ана бұл кішіне ғой сөз деген. Тәңірдің өнері ғой. Сонда біз сол батадан бізге өзімізге керекті сөзді алып, соның бір несіне осы аруақтан келді ау, осы тылсымнан келді ау деп, біз соған бір жүруіміз керек та сондай қашықтық. Енді сенде ондай сөз өнері деген қашықтық жоқ, оны көріп тұр. Яғни тәңірдің өнеріне деген қашықтық жоқ. Тәңірдің өнері ғой сөзі. Ол қашықтық жоқ. Бірақ енді сенде мұқтаждық болды Құдайға. Ол амал жоқ, көрді басында андау болды, жұмыс жоқ, қыспаққа түстің қайтып, сосын енді айтқан шығар біреулер барсаң, осы жолың ашып кетеді. Бұны неге айтып отырмын? Бұны айтып отқан себебім, ата жолына келгендер бәріміздің көбісі осындай болып келдік та. 99-97% біреу көшеден келіп, біреуінің баласын тілі байланып қалған, біреуі аламан, біреуін байын тастап кеткен, біреуі қанатын неған сондай сондай мегерді да. Біреулер естіді, ой ана барып атса, Түркістанға барсаң болды, жолың ашылып кетеді екен, деп соның кезі ішінде солай болды ғой. Біреулер жаңа үй сатылмай жатыр, біреуінің мәшинесі сатылмай жатыр, барлығын сұраса, мен бірде біреу сол кезде мен Құдай танимын дегенді мен көре алмадым мен. Өз басым естіген емесім да. Бірақ менде басқа сұрақ тұратын да бұл, сонан басқа да адам мына сөз деген мен сол кезде бір ақ нені байқағаным, бірінші жағынан Мұрат деген, жез Мұрат деп атайтын бір күні маған жұмысқа тұрып сол келді, электрик болып жарайды дедім сөйтіп. Мен айтады, біз енді әйелім Аққу дейді. Ол не қандай нәрсе деймін ғой, білмеймін ғой енді. Біз аруақпен сөйлесеміз, батасын аламыз дейді да. Сосын оттама деймін, сен не айтып тұрсың қайақта? Қайақтағын шығарып жүрсіңдер сендер десем, жоқ дейді. Сосын айтып, мен барайын, барсам бола ма деймін. Дәрет алу керек, онша қатысамын дедім да. Айт дедім, деп айтсаң болды деп.
Сонан қай күнде қоймаймын, пәлен үшіншігін деп, сол әйге үшіншігін жетті ау, мен жетіп барды. Әйелмен сөйлесіп отырсам, қазақша сөйлей алмайды, мен әлі зерттедім ғой. Ананы сөйлетем, мынаны сөйлетем, бұл мына Алматының бір тікая екен деймін де, сөз жоқ. Не болады? Бір кезде батырдан неғып тұрса, 3-4 ескі сөздер шықты да, қаң деп тұр, аңқылдап тұр деймі. 3-4 ескі сөз, сосын ана сөзді қайдан білесің? Бата айтып тұр дейді. Енді ол болады, мына сөзді ол білмейді. Бұл бір жақтан шығып тұр еді. Алтын көрсең белден қаз деймін ғой. Сосын айтып, осыдан басқасы бар ма деймін ба, Мұрат байдың? Басқалар бар деп, апа сөзі. Соған сөйтіп тұрмын, аралдардың ортасына бардың ғой. Басталды дейсің. Иә, басталды сосын. Енді барғаннан кейін баталып береді бәрге. Кім бұның батасы? Сүйінбай атаның батасы дейді да. Сосын дұрыс емес деймін мен. Неге дұрыс емес? Сүйінбай атаның кезінде мына сөздер болмаған деймін да. Сен маған сол сөздерді алып бер. Мен кітап оқығанмын деймін да. Оны Сүйінбай атаның сөзі бөлек қой деп. Сөйтсем мен де түсінбеймін. Жоқ, мен сосын қодырып алып келемін да. Сонан сөйтіп басталды. Ақырында енді мен көнбегеннен кейін сынақ деген басталды да. Сосын мен айттым, сынақ түзі күлемін мен сынағын естім деп. Бір жетін дейді сынақ қой, бір күні бір ай сынақ деген түсті да анау. Бір қарғын басталады, мына маған бата береді. Артынша екінші біреу бата шығады, Бауыржан ата мені арашалайды. Мен тұрмын концерт тұрғында батадым. Мен кіргенде бәрі мырс-мырс күле бастайды. Та басталды концерт деп. Сонда мен не істеп жүрмін? Сөз зерттеп жүрдім да. Бұл қаяқтан шығады ана сөздер? Қазақ тастап кетейін десе, анау қашан бұл шырақ болады екен деп ойлап жүрмін да. Тартады ғой. Тартады ана, өйткені ана сөздер естимін де бір керемет бір сөздер шығады, ана өздері айтпай жүрген сөздер шығады да. Сосын ойлаймын бұл ақпарат қаяқтан шықты деп. Сосын енді алдаймын мен аналарды, қасыма отырғызып қоямын өзін сияқты. Сосын айтамын тіш деймін да, түртіп аламын, үндемей қазір әңгіме айтамын. Осындай балтабай деген нағашым осы ұстай еді анау да мынау деп соғам да, анау жақта асхан естіп отыр ғой дабылы. Мен қаттырақ сөйлеп отырамын да, сосын үндемей деймін қазір. Бір кезде барды келген кезде сол балтабай нағашым сарт етіп түсе қалады ғой, сосын мырс мырс күледі бәрі. Соған кейін мазақ қылып отырсың деген басталады. Мен ол мазақ емес қой, енді зерттеймін оны. Неге осы сонда ана мен сөзімді қағып алып қарасам, кәдімгі жүйемен келтіреді да. Ол былайша сөйлемейді енді. Мен енді әйтеуір лекцияның профессорлары небіреу тыңдап көрдім, философия бәрін. Ананы сен қағаздан оқып айта алмайсың да. Кеше қарасам ана Дариға Назарбаева сөйлеп тұр да, жұрттың бәрі деп асың. Мен соған қарап отырсам жиіркеніп отырмын да, қағаздарын оқып бере алмай тұр да. Сөз бен үн қатар болу керек та, адам жүректен шыққан кезде сенің үнің мен сөзің бір бірінен құйып тұрады. Ал мына елбасшыларды қарасам, қағазын оқыды да, үні бөлек, сөзі бөлек, біреу жазып беріп соны дайындамағаннан сияқты аң қайтып тұрады да, аң деп қайта қайта деп. Бұл жерде Назарбаев елбасы ғана неғып тұрады, сөзі ме әлде көп дайындала ма, әлде өзін сөзі ме үні қарасам көп. Кейін кезде ол да сенімсіздік пайда болды. Осы ғой, бата дегенің осы, қарап отырсаң мына сөз ғылымын зерттеу да. Батада тұр. Оның үстінде қаншалықты керек, соны тану керек, түсіну керек, үні қайдан шығып тұр, ол қайдан келіп тұр деген. Мен сен енді оны енді сөзді, егер де сен сөзді түсінбейтін болсаң, мінекей, неге біз батаны алға қоямыз? Сен сөзді түсінбейтін болсаң, ұғым түсінбейтін болсаң, бәрібір адасасың да, бәрі сөзге келіп тұр деді. Енді қара, дұрыс сөйлей білсең, сені ана өкпеңе демітеді, өкпең таза болады. Шикөкпе дейді да. Қазіргі мына біздің орысша қалың шылдырлеп сөйлейтіндердің бәрі көбісі өкпесінде дақ бар. Шикөкпе. Ана орысша астанокке барып не деген, осылардың бәрі біздің ана өзімізді құртып жатыр. Таза сөйлеу керек те, ана үнді бұзады. Енді енді саған қайтып нұрлайды. Сонда қазір енді ертіп өттің, құранға қол қойып тіледің, әйтеуір іш тілегіңді, осының бәрі оқыған сенің намазың болады да. Сен ана намазыңнан бұл намазын әлде қайда көрдік. Ал енді өзің айтшы, қалай жағдай? Жағдай қалай айтсақ, мына бір жұмысқа кірдік. Жұмысқа кірдің міне, көрдің ба? Ол қалай басталып солай жұмысқа кірдің? Үйреніп жатырмын мен қазір. Дұрыс. Енді жоқ, басқа қалған енді ол рухани болды енді жұмысың, енді ол кәсібің. Енді үй отбасың былай нең қалай адам жүрегінде болады да өзі. Бұрын жайсыздық болса енді попол киіп маска кигенім енді. Иә. Бұл енді бір жаңаға қалғанда жақсы міне. Жақсылық жағын көріп отырмын. Иә, мінекей. Оны көріп отырмын. Сонда қара, сен үзіп жұлқып алған досында. Егер де сен ана қағиданың бәрін сақтап осы уақытқа дейін 3 айда сен енді екі ең болғанда сен екі үшінші қамшыға кіресің да сонда. Сен неғылған кезде осы 3 айда соны бітіріп алғанда сен бұл кезде әлде қайда алға кетер едің да. Әлде қайда ана бойында тұрғандар сендер орындала бастады, көрдің ба?
Енді бұның бәрін енді сүйіп отырып біз айтамыз да, көбісі айтады, ата жолына келіп едім, мені апарды салдырат Түркістанға, пәлен ақша бердім, қанша рет бардым, түк жолым ашылмады дейді. Осының бәрі өтірік өзінен. Осында анау шалағы жақ біреу бар келіп жүрген. Мен айтамын, сен тілің дұрыс болсай, соның дұрыс болады. Оған орысша, қазақша сөйлейді. Мен сказали, бардым дейді да, мен қайда бардым? Ол Түркістан деп қояды. Ол жарайды барған екенсің. Сосын не істедің деймін ғой. Соны тағы сөйлесем, тілінен сұрап алдым. Енді үйінде не дәретпен жүресің бе дедім. Ну, иногда бывает деп қояды да. Тұрған өзі соны ал жарайды ол иногда. Онда дедім, енді саған не керек десем. Өзі анау өзі бес баласы бар, такси болып жүрді. Не керек саған десем. Енді понимаешь дейді да бәрі, бәрі осыған байланып тұрған балдарым. Мақұл дедім мен. Мен саған құдайдың атын бір ақ нәрсені дедім. Қамшыны аласың дедім. Ана мәсіні киесің, ана атын аласың деп сонымен сөйтіп сөйтіпті. Оны мәсі киген жоқ, бірақ табанынан тұрған кезде түбіге дейін секіретін тұғында, табында тұр ғой. Содан сөйтті, бір күні енді қана қамшын алып жүрді, қайта қайта оны сөйтіп жүрді. Ең жағдайын қалай десем, ну, чувствуется дейді да, оны алмақ, чувствуется болсын енді. Сонымен чувствуется, сосын әлі енді бұның бәрі неде тұр? Сен дәретсіз тамақ ішесің. Ана әйелің дәретсіз жүреді, сондай шалбар киеді ма, иә киеді деп. Енді соны айтқан істемейді дейді да енді бұны. Сөйтіп қарасайда барған кезде қарасайда барып енді ол екен жақсы бір не да бір шопыр қарасайда барып осы кімдер бар барып бәріміз барып сонда батырда түсті жұбайыңды алып келерсің деді. Сосын мен айттым мен жұбайымды алып келіп саған нәсіп берейін деп тұр сен не алып келші деп айтқан істемейді деді. Сөйтіп жүрді бір ай жүрді ана батасын берді. Бір айдан кейін анау 6 жасар баласы көтеріліп ауырды бүкіл Алматының нелерін апарған ішер қабылдамайды ана бала бұқа сияқты да көрмейді сүзе бүйтіп неғылып тұр да жап жас бала сол анау жоқ алып келемін деп сосын енді онда әйеліңді ертіс кірмейсің дедім сосын әйелі анау оп солып келді үстінде бір салбырап бір жерін тауып алған ғой юбка әйтеуір бірдеме жоқ дейсіз иә бірдеме әйтеуір бірақ мына жерін бір түйреушпан қыстырып қойып бәрі көріп тұр да концерт анау тұрған ол жаулық былай дейді қисайып өзі де түсінбейді оны дұрыс қой енді жаулық тартып үйренбеген көрініп тұр да сосын айттым мінекей мына бала 10 жастан кейін болды бұл өмір аяқталды сонымен иә жындыханада осымен тағдыр аяқталады оны кете береді тұқымда бар ондай не иә болмаса сен етегің жауап не алсаң бала жайлар таңда дедім да екеуі қайсысын таңдайсың деп бала керек па әлде саған осы көшеге ана жаның көшеген сосын амал жоқ соны не қылды сонан бір жетінің ішінде ана бала келіп ассалаумағалейкум деп ана әкесі мен бір жағын иіп тұрып қамсаймын ассалаум деп өзі амандасып кәрі сол бала қазір беспен оқып жүр да мектепке барды бірақ енді бәрі жақсарды ана қатын тағы көшеде көріп та тағы жалаңбас шалбар тұрда жүр енді ол құдайдың несі ғой сонда қарашы мына махаббат деген әйел адамды жауап кетсе мына қай қасірет соны қазір біздің әйелдерде махаббат жоқ сонда баланың анандай өміріне деген нәрсесіне сенің күйеуің арағыңды қояды сен жалаңбас жүрме осыны не қыл десең махаббат жоқ мен оны арақтың аузына құйып отырған жоқпын дейді енді тағы бір хабар келді осы атырау жақтан келді мына бір сіңілім бар еді дейді адам емдеп жүріп ол өліп кетті анау болды тұқымда ағар анаған жүрек ауырады да қирап жатыр шетінен енді менде өзім де ұмайды жұрттың бәрі қалай қыламын мен бұдан қаяққа барамын дейді да сізге енді мен қатын құтанын шығартайын деп сенен қатын құраннан бұрын мына әуел әруақтың несін жаңағы не дейді соны тыңдашы десем жоқ маған қатын құран шығарып беріңізсің мақұл маған жарайды сөйттім де енді маған сөйтіп едім өзі солай салды ма ертеңіне айтып тұр сіз мен туралы енді анаусыз ғой енді мен туралы сіз сұрайсыз ба деп мақұл сонда аруақтан қарап тұрсам оның өзінде тұр да сен әуелі толық дәретпен жүруді үйрендік мінекей ана нелеріңді тиімдеріңді дұрыста сосын арамас жеме анандай сондай сондай неғып тұр да сөйтіп не қылатын біреу неғып тұр үш ай біреуін үсті сондай үш ай дейді бас киіммен немен жүретін болсам сол кезде дейді мынау нең жалғанады дейді ата бабаңның аруақтан хабар келеді деп тұр бұған да сайып тұр осыны 40 күн мынаны орындайтын болсаң мына ғұсылау жүр үнемі сондай болсаң енді атаман хабар келеді деп тұр қарашы сонда бар нәрсе біздің іздеп жүр шамалы ғана кейінде тұр екен да жұрттың бәрін осылай түсіріп алады енді қалай не алмайсың ана өзіңде тұр тәнін тазарту да ананы істе мынаны істе ана ішіңнің бәрі құрттап кеткен дейді соны айранмен тазартасың деп әр уақытта қанша мақылдар беріп жатыр да бәрі өзімізде тұр мінекей міне қазіргі енді мынау кім нұрғисада мынандай түсті мен қазір дейді сезем дейді енді қанша дегенмен енді жүрегі ауылдан ашылды анадан өтті ғой мен сезем иман келіп жатқанын дейді да мен айттым саған сенің ана сенің зікіріңнен де сенің намазыңнан да саған иман келмейді деп
Оған дүнен, не ол аяқтан пайлы? Сен кезінде әлі қалыпқа көмектестің, жұртты зираттаттың, сауап жасадың, арасында өзіңіз садақаң бар, солардың бәрі не анау ласқа бұрғанды да, соның ішінде қалдан алтын жіп болды. Бол, тұр сол. Енесен сен зікірменен, намазбен сол жүктерді тазартып батсын да, ана ішінде егісін өзің қалып батсын. Өзің де болғын ба? Міне, оны сезесің маған иман келіп алады. Бәрімізді сол біздің ата-бабамыздан келе жатқан, мына аруақтан жүктегенде сол, біздің ата-бабамыздан бір атаға келді. Ол атаның ішінен, мысалы, әулет бір әулеттің ішінен. Мысалы, біз қазір тоғыз ағайындымыз ба? Тоғыз ағайдың ішінде, ағайдың ішінен, мен ерекше Алла тағала маған не берген шығар, мен де бір ерекшелік болды да сондай. Сөйтсем, ай алып келгенде осы қырықтан асқан кезде келіп ұстады ғой. Яғни, егер де мен ұстамайтын болсам, біздің қарындасымыз да қайтыс болды, баласынан інім қайтыс болды, мейрамы осында-осынан кетеді, ана бәрі тарайды. Бір адам ұстайды. Енді сол мен ұстамаймын, бәрі түзеледі қарасаң. Сондай сондай ғой, егер де мен осына ұстамайтын болсам, біз енді бала шағалы болармыз, бұлар келесі барады да, сөйтіп тағы бір келесі балдар ішінен шығады, сөйтіп сөйтіп ақыны жоқ болады. Бұл жұрт та солай не. Қазір қожаларда үшінші, төртінші ұрпақтарын ұстап қалып тұр. Жүріп жүріп кеткен. Сонда не, анау сол әулеттер ішінен біреуіне түседі, ол орындамай, сол жиналып та жүріп екіншісіне береді, үшіншісіне береді, ол бәріне бірдіне білмейді. Ана біреуіне ғана осылай келіп отыр бір ізбен. Ол алланың әділеттігі ғой. Ол бәріне бірдей сондай жүк болатын болса ондай. Қазір қарасаң егерде бәріне бірдей жүк болатын болса мен ағайындарым бәрі қиналар еді ғой. Кейінсем қазір шіреп тұр астарында мәшемен алған деймін. Ол білмейді. Оларға оларға бәрі бар. Әй деп мысалы, че тұра тұршы дейді да. Қойшы сен дейді, сенің сөзіңді қойшы дейді да. Сол сияқты міне қазір қалса, мына бір Бағдатты неғып жүр, соның арқасында түзеді ғой бәрін. Балдарын түзеді неғып. Енді соның бәрі енді сенің күйеуің ұстамағаннан кейін кімді? Дәнерді тұр. Мен соны дұға қылдым, Дәнер түсінші екен енді, біреу үзінде. Қазір мен қазір өз айтады, мен енді дейді осы жерге жақындарын қамшы алып тұрсам бола ма дейді да, бұрын қамшыдан қашатын ғой. Енді түсінді, енді айтып отырмын, жан-жағың бар дұрысталды ма дейсің, дұрысталды. Енді сол емес пе енді, оны кім орында болады, әруақ орында болады ғой. Тазарды ана ұстап жүр, болды әруақтары, қанша қиындықтары, жұмыстары орнына келді. Міне, тек қана тазарды алып тұрса. Енді сен тазарып болмасаң, ана гүлдені қанша не болғанмен, әйелің бәрі қателеседі. Бәрі бірден сен ана еркек күзетші бол. Айтқан, сен де шапансың дедім. Сондықтан қазір еркек алға шықпай, ол әйелдер, ол мен кәрәмәтім дегенмен де бәрі қателесіп тұр. Қазір сол мына Бағдат осыдан қателесіп жүр. Білмейді өзі, бір жерге байқамай жиып қояды, біреу оқып қояды. Қыстаубай алда жүрсе басқаша болар еді. Ну, енді амал жоқ, ал біреуді алға салу керек. Міне, бәрі де сондай. Енді сен өзің әулетіңде, қазір сен соны соқсың керек та, бірақ сенде махаббат жоқ бол. Сен махаббатың өзің қаратқан басың дүниең болып тұр да. Міне. Өйткені сенде жанашыр жоқ та, ана жақта аруақтар шырылдап отыр. Ол атаң ғой сенің қанша дегенмен. Олар мені күтіп жүр дейді. Менен қуат алады дегенде сенде ешқандай ойың жоқ. Міне Гүлмира көрсетті. Ол айтты мен әке шешем тірідей тірі бола берсін. Ол шайтанмен саудаласып жатыр дейді да. Сөйтсе маған айтты сен оны сен қайтарасың деп айтты. Қарашы міне. Бір рет құрбандық арнады. Тағына 10 құрбан тұр, 11 сан деген құрбандар тұр, сендер өз қауымдарың түзетпеңіз, Алла сендер түзетуші емес деп, 11 санмен бөліккен құт сүресі, 11 мына 10 саусақтарының мына жанның бәрі саусақ басынан басталады, 11 бірінші біздің өзің біреуі, біздің өзімізде тұр кеуде, міне 11 соны айтып тұр енді, бар сендер ана жандарды жоғалтып алғансыңдар, енді саған сен енді 10 есе көбейтесің деп тұрған, біреуі өзіңдікі анау 10 ананы не қыласың деп. Міне қараш, бәрі математикадан мен таңғаламын, хикмет. Кішкентай ғана ескертіп тұр. Оның бәрі не сонда? Душу дьяволы продал деген кәдімгі орыстардың несі. Бірақ жанды біз қазір қазақта осындай жанды халықпыз ғой. Соның бәрін біз енді соның бәрі жұлдыздар түсіп жатыр қазаққа. Осындай жан қуаты жұлдыздарды түсіп жатыр. Біз сол жұлдыздарды алып біз жағып пайдаланып дүниеге айырбастап қазір осының бәрі кәдімгі еуропалыққа қарай жақындап кеттік. Сол еуропалыққа жақындауымызға біздің ел билігіміз саясаты соған мұқтаж болып жатыр қазір. Кешегі қарап отырсаң Қытайдан келген қазағайым сұрап жатырмын қалай дейсің бізде дейді мынаның бәрі ана сендердің ана шариғат ұстайтын бәрі өтірік дейді қаладан бәрі жалаңаш жүреді қытайлар ондай сендер орамал тартқызмайды намаз оқитын болсаң қудалайды дейді соны адам салып қояды дейді сосын дейді де бізге арам жеу үшін дейді сендер қытайменен жақсы болуың керек деп бірге тамақ ішкізіп қояды дейді да анау бір қытай бекітіп қояды дейді саған үйіңе дейді ана қала сосын сен сонымен бірге тұрып ішуің керек дейді бізде сондай азып кеткен дейді сосын дейді біз сендердің сөздерін көбін түсінбейміз дейді себебі неге олар анау немен төте жазумен не қылған латынменен оқығанда мына кир бабаның жазуында тұр ғой енді баласы кирилицамен оқыған баласының ойлау қабілеті жоғары
Осының өзінде мен өткені жерін. Сосын енді сендер енді жираттайсыңдар ма жоқ дейді бізде. Анда бір не болмаса біз жираттау деген жоқ дейді. Ал қазақ халқында мейлі қаншама совет үкіметінің өзінде де жираттайтын еді ғой. Тағып болсын қазір айтыр, басы жираттап алды. Мейлі арам мен басын айтыр, ұмытқан жоқпыз. Абалар оны ұмытпаған жиратты. Міне, осының өзінде де қарасы ерекшелік бар. Енді олардың қарасын ділдік несі біздерден әлде қайда төмен тұр. Ал ділдік қана қарама-қасыл мұнай несі. Бізде ана Еуропа арқылы оларда Інжіл, мына христиандық Інжіл деген үзіліп қалған жоқ оларда. Олар анау немен бұрынғы Буддамен жалған тұр Қытайлар қараны. Ал бізде мына екі ортағы нәсіл арқылы біз қаранасын латындарға мына елерге орыс арқылы жалған тұр. Қанда біздің осы қазақ жерінің біздің мүмкіндігіміз әлдеқайда биік деген сөз. Керінше біз мына Қытай, мына Түркиядан келген қазақтарға бейімделмеуіміз керек. Олар бізге бейімделу керек мінекей. А бізге бейімделу үшін біз енді осыны меңгеруіміз керек. Бәрімізден сол аманат сол біздің.